Үлгілі аула акциясы жалғасуда. Акцияның бүгінгі кейіпкері жаңаөзендік Мақсым Көңілқошов. Қазіргі таңда бағбан үйінің ауласы мен сыртына түрлі жеміс жидектер өсіріп, өз өнімін тұтынып отыр. Шағын бақшаны көзімен көріп қайтқан тілші толықтырсын. Атаңнан мал қалғанша тал қалсын. Бұл Мақсым ағайдың өмірлік ұстанымы. Біраз жыл көпқабатты үйде тұрған Көңілқошовтар жаңа қонысқа келген соң алдымен көгалдандыруды қолға алған. Нәтижесіне өзіңіз куәсіз. Үйдің ауласы жайнаған көгал. Бақшасына қарап, бұл жердің кезінде тас болғанына сенудің өзі қиын. Мұнда жемшеде көкөністің бірнеше түрін табуға болады. Өсімдіктер айналаға сән береді, ауаны тазартып, адам ағзасына қажетті оттегіні бөледі. Бақша дақылын күтіп аптау еселі еңбекті қажет етеді. Күзде жемісін берген кезде жаз бойғы еңбектің еш кетпегеніне қуанамыз, дейді үйесі. Біздің Маңғыстаудың жері көбіне тас. Тасты бір метрде қылып қопарып аламыз астын. Сосын үстіне құм себеміз. Құм әкеліп төгеміз көңмен. Жаңа малдың терісі бар ғой. Майдалап. Содан өседі. А болмаса ана тасты жерге өспейді. Оған еңбек керек, еңбек жасау керек, еңбек етпесең ол айтады ғой, не ексең соны жейсің деп. Ауладағы әрбір өсімдік дара күтімді қажет етеді. Мұнда қарапайым тал мен гүлден бөлек көп жерде кездесе бермейтін анар да бар. Оларды суару, зиянкестерден арылту, отанасы ұлбосына пайдың үйреншіктісі. Жүзімнің сорты келін бармақ деп аталады. Жемісті алайда баптау жұмысы көп. Құсқа жем қылмайын деп әр бұтағына арнайы қалташалар тігіп салып қойған. Қыста түбін орап, тамырына су өтпеу үшін үстіне құм төсейді. Сонда ғана келесі маусымда жылдағыдай жемісті болады. Тіпті бақшасындағы кейбір жидектердің шапырағын емге де пайдаланады екен. Емдік шөп барлығы. Өзіміз емге қолданамыз. Балдарымыз жейді қарақат жапырағы. Шайға салып жапырағын ішсен ем болады барлығына. Ромашка. Бұл да емдік шөп. Бұны жинап аламыз да, қыста балдарымыздың аузын, өзіміздің аузымызды барлығын шайқауға мінетіске ем болады. Айта кетейік, Қазақстан Ақтау телеарнасы жүргізіп жатқан үлгілі ауылы акциясының жеңімпазына оңтүстік Қазақстандағы Алтынай шипажайына жолдама беріледі. Сәуле Жолмамбетқызы, Қаршыға Байтөреев, жаңалықтар.